Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облыстық балалар ауруханасында аналар балаларын емдеуден бас тартып, алып кетіп жатыр. Мұның себебі не? Сәлден кейін. Аймақ бойынша кәсіпорындарға жекелеген қаржы көздерін тарту жұмысы ақсап тұр. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында мәлім болды. Қарағандыға алғаш рет алып аңдар циркі жұмы келді. Мәскеуден жеткен цирктің ерекшелігі тек сирек кездесетін жабайы әрі ерекше аңдар өнер көрсетеді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысындағы жалғыз балалар ауруханасынан шу шықты. Еміздеп ауруханаға жүгінген аналардың кейбірі балаларын алып кетіп жатыр. Өйткені жағдайы нашар бөлімшелерден балаларымен жазатайым оқиға болып қалама деп алаңдаулы. Мәселенің мән жайын тілшіміз тарқатсын. Бұл пақырбалдың астындағы көрпенің түрін қараңыздар. Білмеймін енді. Мен тұратын қалада жағдай мұндай емес, сондықтан мен таң қалып жатырмын. Міне, мұндай матрастар. Балалар ауруханасының жағдайына шағымданып арнамызға мына видеоны жіберген ана аталған емдеу орнынан баласын алып кетуге мәжбүр болыпты. Өйткені онсыз да суық деген бүлдіршін сылақтары түскен бөлмелерден одан сайын ауру болады дейді. Бала былай тұрсын, мен ауырып қалдым. Менің өзім ол жерге сау адам болып кірген едім. Менің өзім ауырып шықтым ол жерде. Міне, бүгін шынымды айтайын, басымды көтере алмай, сондықтан да сұхбатты былай бере алмай жатқанымның себебі сондықтан. Алматы қаласынан Қарағандыға қонаққа келген Зарина бір жасар қызына суық тиіп ауруханадан бірақ шыққанын айтады. Бірақ облыстағы жалғыз балалар ауруханасының жағдайын көріп, жағамды ұстадым дейді. Шыны сынған бөлме есіктерінен балалар жарақаттанып қалама деп қорқады емделуші. Ал ескі құсқы төсек жабдықтағы мына дақтар күмән келтірмей қоймайды дейді. Мына жастықты қараңыздаршы, мынау жастық па мысалы? Мынау кіргір үсті қан ба, не аққаны белгісіз мысалы. 1960 жылдары салынған ғимарат тек 2007 жылы ғана жөндеу көрген екен. Оның өзінде күрделі емес шағын дейді дәрігерлер. Айтуларынша содан бері тіпті төсек орындары да ауыстырылмаған. Одан бері ай сайын мысалы жыл сайын жаңағы кішігірім жөндеулер жүргізіліп жатады. Жыртылған жерлер жаңағы түсіп қалған жаңағы ізбесін түскен жерлер бәрі жағылып ол жөндеуден өткізілмейді емес. Бірақ ақ халаттылар аурухананы биыл да қалыпқа келтірмейміз дейді, себебі бір жылдан кейін су жаңа ғимаратқа көшеді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 11 айдың ішінде аймағымызда 8 жаңа кәсіпорын өз жұмысын бастаған. Қаржыландыру көлемі 99,9 миллиард теңгені құрайды. 500-ге жуық адам жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз етілген. Жыл соңына дейін өңірде жалпы құны 3 миллиард теңгені құрайтын тағы 2 жоба іске қосылады. Алайда өндіріс ошақтарына қаржы көздерін тарту дұрыс орындалмай жатыр. Бұл туралы облыстың соңғы 11 айдағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіші жарияланған жиында талқыға салынды. Асылбек Дүйсебаевтың төрағалық етуімен өткен жиында аймақтың әлеуметтік экономикалық тыныс-тіршілігі сөз болды. Соңғы 11 айда қорытындылаған шенеуніктер облыста өндірістік кәсіпорын дамуының алға жылжығанын айтады. Жүргізілген мониторингке сәйкес Қарағанды облысы республика бойынша Атырау аймағынан кейінгі екінші орында алады, ал өңдеу саласы бойынша алдыңғы орынға шыққан. Тұтастай алғанда биылғы жылы және келер жылы өндірістік ошақтарында алға жылжушылық басым. Кәсіпкерлікті қолдау картасына келер болсақ, онда бүгінгі таңда бағдарлама аясында 26,4 миллиард теңгенің өнімі шығарылған. Бұл облыс бойынша алғанда өндірістік тауарлардың 7,4% құрайды. Айта кету керек, ArcelorMittal Теміртау өндірістік ошағында жоғары сапалы құрыш өндіру 11 айдың ішінде 12,9% артқан. Ал келер жылы металлургиялық комбинат болат өндірісін арттыруды жоспарлап отыр. Қазақмыс корпорациясында биыл қара мыс концентраттарын гидрометаллургиялық қайта өңдеу зауытының құрылысы басталды. Қазақмыс корпорациясының тазартылған мыс өнімі 99%, ал тазартылған алтын 144% құрайды. Тұтастай алғанда ағымдағы жылы қазақмыстағы мыс өнімі былтырғы жылғымен бірдей, ал 2017 жылы жылына 305 мың тонна болады деп жоспарлап отырмыз. Яғни 2016 жылмен салыстырғанда өнім 100,7% құрамақ.
Жыл соңына дейін тағы да екі жоба іске қосылмақ. Жаңа кәсіпорында 500-ге жуық адам жұмыс орнымен қамтамасыз етілетін болады. Алайда жыл қорытындысы бойынша жүргізілген жұмыстарға қарамастан, негізгі капитал саласы бойынша жекелеген қаржы тарту көздері жоспардағы көрсетілген межеге жетпей жатыр. По итогам текущего года жыл қорытындысы бойынша жоспар орындалған деп айтуға болады. Сіздерге берілетін тапсырманы жақсы білесіздер. Сонымен әрі қарай жоспарлаңыздар, дамыта беріңіздер. Тұтастай алғанда, ағымдағы жылдың қорытындысы бойынша жоспарланған мақсатты индикаторлар мен даму көрсеткіштері орындалады деп күтілуде. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған мерекелік шаралар желтоқсанның басынан бастау алған болатын. Ал нағыз желтоқсан туын желбіреткен күні тәуелсіздік алаңында мерекелік кеш өтті. Көрермендер қатарында ауа райының қолайсыздығына қарамастан бүлдіршіндер де болды. Тіпті қала тұрғындарын құттықтауға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те келіпті. Тәуелсіздік алаңында ауа райының қолайсыздығына қарамастан 25 жылдық арналған мерекелік кеш өтті. Бастапқыда халық жинала қоймаса да, артынша алаң көрерменге толасты. Тіпті періштедей бүлдіршіндер де аяздан қорықпай келіп, ақ тілектерін білдіріп жатты. Көрермендер әншілерге қосыла ән айтып, билеп, бойларын жылытып тұрды. Как всех карагандинцев, казахстанцев, с таким замечательным праздником. Хоть на улице мороз, но мы с удовольствием пришли сюда, чтобы ощутить это вот праздничное настроение. Всех с праздником! Мен бүкіл қазақстандықтарға 25 тәуелсіздік күндерімен құттықтаймын. Жүргізушілер де әншілер де арнайы қазақи нақыштағы киімдермен өнер көрсетті. Күмбірлеген күй әуезді әнімен құлақ құрышын қандыра әндер шырқалды. Мың бұрала билеген бишілер көрермен көзайымын айналды. Құрметті қазақстандықтар, құрметті тәуелсіздік 25 жылдығы құтты болсын. Елбасымыз аман болсын. Әрқашан осындай тәуелсіздікті көрейік. Еліміз сау болсын. Отанымыз аман болсын. Тәуелсіздік құтты болсын. Желтоқсан құрбандарына айналған ерлеріміздің есімі тарихта алтын әріптермен жазылып қалады. Ал тәуелсіздікті дәріптеу әрине ел тірегі. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те құттықтау айтып, халықпен бірге тәуелсіздік мейрамын атап өтті. Жаңа жыл әлі келіп үлгермесе де кеш соңын от шашуға ұластырды. Балалар да ата-аналары да от шашуды қызыға тамашалады. Аяжан Ералы қызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск елді мекенінің тұрғындарда тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойын атап өтті. Молодежный мәдениет сарайының сахнасында бимен, вокалдық және аспаптық ансамбльдер өнер көрсетті. Барлық нөмірлер тәуелсіздік мерейтойына арнап дайындалған. Концерттік бағдарламаға жиналған халықтың қарасы қалың. Молодежный мәдениет сарайына келген әрбір көрерменге өнерпаздар барынша көтеріңкі көңіл сыйлауға тырысты. Аталмыш мәдениет үйінің әншісі Базаркүл Көкиеваның айтуынша, осы бағдарламаға алдын ала жақсы дайындық жасаған екен. Міне бүгін тәуелсіздігіміздің 25 жылдық үлкен тойын біздің мәдениет үйі атқарып жатыр. Іс-шарасын барша Қазақстан халқын тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Біз армандаған ата-бабамыз, армандаған арманына жетіп, барша Қазақстан халқы үлкен қуанышқа кенеліп атырмыз. Әрине, заманымыз тұныш, жұртымыз аман болсын. Концертте туған жер туралы әндер, жыршумақтар айтылды. Өткізілген бағдарламаның негізгі мақсаты жастарымыздың отанға деген патриоттық сезімдерін ояту дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі біздің молодежный мәдениет үйінде осы 25 жылдыққа арналған, тәуелсіздікке арналған үлкен мерекелік шара, концерттік бағдарлама. Әртүрлі тақырыптық, отандық, отан туралы, ел туралы, жер туралы әндер айтылады, билер биленеді. Қазақ еліне аманшылық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын. Еліміз өркендей берсін, жеріміз асқақтай берсін. Әуезді әні мен әншілер көрермендерді тамсандырып, мың бұралған билер мен бишілер көрермен көзайымына айналды. Тәуелсіздік құрбандарын естен шығармай, тәуелсіз мемлекет екенін айғағы ретінде жадынан шығармаған жөн. Бұл күн қиыншылықпен келсе де аза тұтпай, керісінше мерекеткен дұрыс деді ұйымдастырушылар.
Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына байланысты шаһарымыздағы бейнелі өнер мұражайында 70-тен астам көркем өнер туындысы қойылды. Гүлдене бер, менің Қазақстаным атты балалар шығармашылығы көрмесінде аралас үлгіде салынған қылғалам туындылары мен мүсіндер қала тұрғындарының назарына ұсынылды. Бриллиант Әлиева, номер 92-ші гимназияның 6-шы сынып оқушысы. Бос уақытын көбіне сурет салғанды ұнатады. Бриллианттың тіпті үйінде өзі салған бірнеше картинасы да бар көрінеді. Сегіз қырлы бір сырлы жасөспірім скрипкада да ойнай алады екен. Ал болашақта бизнес саласының шебері болуды армандайды. Қазақтың қол өнерімен тамсанатындығын айтқан Бриллиант шығармашылықтан қол үзбейтіндігін айтады. Мен бұл жерге өзімнің сынып жетекшім Трайкен Айдана Нұржан қызымен келдім. Бұл жердегі қазақтың қолөнері мені қатты шабыттандырды, менің көңілімнен шықты. Мен өз басым сурет салған ұнайды, мен өте маған пейзаж салған, гүлдердің суретін салған ұнайды. Гүлдене бер, менің Қазақстаным атты көрменің мақсаты жастарды патриотизмді сезініп, елімізге деген мақтаныш сезімін нығайту дейді ұйымдастырушылар. Сөздерінше мұражайға номері 1, номері 2 өнер мектептері мен Қарағанды қаласының балалар және жасөспірімдер оқушыларының шығармашылық жұмыстары қойылған. Жас қылқалам шеберлерінің жас ерекшелігі 5 пен 17 жас аралығында. Сол арқылы енді осы суреттер арқылы көрме арқылы бәрін осы елге көрсетіп, түсіндіру ғой енді бәрі. Көрсетіп, қандай нәтижеге жеттік, қандай нығаята, не әкелдік. Соны енді көрменің балалардың, мұғалімдердің көрмесінен көрген болады бәрі. Көрменің ашылу барысында көрермендерге тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған слайдтар көрсетіліп, Қасым Аманжолов атындағы музыка мектебі өнерпаздарын ұйымдастырумен концерттік бағдарлама да ұсынылды. Гүлдене бер, менің Қазақстаным көрмесін қала тұрғындары 90 айын ортасына дейін тамашалай алады. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың денсаулық сақтау саласының 110 қызметкері тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай мемлекеттік марапатқа ие болды. Ақ халатты абзал жандар әкімдік тарапынан мерейтойлық медальдар мен құрмет грамоталармен марапатталды. Дәрігерлер, фельдшерлер, жалпы айтқанда медицина саласы қызметкерлерінің басым бөлігі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай мерейтойлық төсбелгісімен марапатталды. Салтанатты жиында денсаулық сақтау мамандары адам өмірге келіп, сонау қартайған шаққа дейін ере жүретін жалғыз мекеме екенін ескерді. Сол себепті де ақ халатты абзал жандар өздерінің жұмыстары арқылы еліміздің тұрғындарының өміріне әр күн, әр кез үлестерін қоса жүреді. Енді мен бүгін өте қуаныштымын осындай жоғарғы сыйға ие болғаныма. Ол енді жалғыз өзімнің ғана еңбегімен шығар, ол жаңағы өзімнің әріптестеріммен бірге, студенттеріммен бірге соларға аянбай білім беріп, осындай жақсы бүгін марапатқа ие болып отырмын. Бұл күні облысымыз бойынша 110 қызметкер марапатқа ие болды. Еңбегі еленгендердің қатарында денсаулық сақтау саласының ардагерлері де бар. Аяжан Ералық қызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астаналық зияткер ойыншылар 8-ші мәрте өткізілген қала кубогының жеңімпаздары атанды. Не, қайда, қашан интеллектуалдық ойынында жерлестеріміздің Зенит командасы 3-ші орынға ие болды. Жүлделі орындарды сарапқа салушылардың арасында Алматы, Астана және Павлодар қалаларының командалары да бар. Осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылған шараның басты тақырыбы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Егемендіктің ширек ғасырлық мерейтойына арналған зияткерлік ойынға 35 команда қатысты. Бұл жолғы ойынға қатысушылардың жас шамасына шектеу қойылмаған. Топ құрамында қарапайым студенттер де, оқушылар да, тіпті фирма жұмысшылары да бар. Мы играем где-то за года два, наверное. Бұл ойынға біз 2 жыл бойы қатысып келеміз. Зияткерлік ойын өте ұнайды. Командамыздың аты ФК Аспап. Аталмыш фирмада жұмыс істейтіндіктен фирманың аты мен командамызды атадық. 2 жыл ішінде жеңдік те, жеңілдік те. Ең бастысы қатысушылардың ойынға деген қызығушылықтары артып келеді.
8-ші мәрте ұйымдастырылған қала кубогына биылғы жылы ең көп командалар қатысуда. 6 адамнан құралған 35 команда 45 сұраққа жауап берді. Басты тақырып ел тәуелсіздігіне арналғандықтан барлық сұрақтар соңғы 25 жылдағы жаңалықтарды қамтыды. Тематика вопросов разнообразная, но в том числе... Әрине, тақырып сұрақтары әртүрлі, бірақ басты тақырып тәуелсіздікке арналып отыр. Ойшылдар мен білгірлердің басын қосқан сайыста жеңімпаздармен бірге ең үздік ойыншылар мен үздік командалар да марапатталды. Ерөрт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жас тайквондошылар өзара сынға түсті. Мереке күндері ұйымдастырылған сайысқа 80-ге жуық жасөспірім қатысты. Женске ұмтылған жас спортшылар арасындағы бәсеке тартысты өтті. Бозгілемнің үстіндегі белдесуге балалар үйінің тәрбиеленушілері де қатысты. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған айтулы додада 8 бен 14 жас аралығындағы жеткіншектер 3 салмақ дәрежесінде жүлделерді сарапқа салды. Боз кілемнің үстінде белдесуге шыққандардың арасында Қуантай Ерген де бар. Жеткіншектің тэквондо күресіне қызығушылығы оны спортқа жетелеп келген. Жаста болса 6 жыл қатарынан бірнеше жарыстың жеңімпаз атанып үлгерген. Қуантайдың алға қойған арман мақсаттары биік, мүддесі жоғары. Мен осы тэквондоны таңдадым, себебі кішкентай кезімнен ата-анамызбен бір спортты іздеп жүр едік. Сол осы тэквондоға тап болдық. Мен бір-екі күн бастадым осы тэквондоға қатысып, осы спорт маған ұнады. Чемпионат Азияға қатысып, 3-ші орын алдым. Ал чемпионат Қазақстанда бірнеше рет орындар алдым. Соның біреуі 1-ші орында айтып қойды. 5 жыл бойы қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан жапондық жекпе-жек бұл жолы тек балалар мен жеткіншектер арасында ғана ұйымдастырылуда. Белдесуге балалар үйінің тәрбиеленушілері, аула клубтарының өкілдері, спорттық командалар қатысуда. 8 топтан құралған командалардың арқасында 10 бала бар. Шығыс жекпе-жегіне жататын спорт түрінен шәкірт жаттықтырып жүрген Валерий Когай жасөспірімдер арасындағы алақай көңілді старты аудан, қала, республика деңгейіне дейін көтерілсе екен дейді. Біз бұл жарысқа балалар үйінің жеткіншектерін, аула клубтарын тартып, себебі жас балалардың спортқа деген қызығушылықтарын оятуды мақсат тұттық. Себебі қазір әлеуметтік желіде отыратындардың көбісі жас өспірімдер. Олар спорттан қол үзіп қалса, салауатты өмірді ұмытады. Соңғы жылдары қаламызда спорттың осы түрі белсенді дамып келеді. Қазақ жеріне ең алғаш рет Мұстафа Өзтүрге келген шығыстық жекпе-жектен бүгінде бірнеше клуб ашылып, мыңдаған бала тайквондоның қыр-сырын үйреніп жүр. Халықаралық сайыстарға қатысып, жүлдемен оралған жеңімпаздар да бар. Биылғы сайысқа облыстық тайквондо федерациясы қолдау көрсеткен. Пригласили детей из детских домов. Біз ең алғашқы рет осы жарысты ұйымдастырған кезде көпшілік бізге қажеті қанша басқа да спорт түрлерінен жарыстар өтеді ғой деген пікірде болды. Алайда сайыс өз жалауын көтерген кезде барлығы мүлдем басқаша болды. Себебі күреске қатысушылар сайыста өз жаттығуларын көрсеткен кезде көпшіліктің аузы ашылып қалды. Сайыскерлер тіпті жаттығуларда өз өнерлерін олай паш етпеген. Байрақты бәсекенің ақтық сайысының жеңімпаздарына бағалы сыйлықтар табысталды. 2 күнге созылған жарыс спортсүйер қауымның көңілінен шықты. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға алғаш рет алып аңдар цирк ұжымы келді. Мәскеуден жеткен цирктің ерекшелігі тек сирек кездесетін жабайы әрі ерекше аңдар өнер көрсетіп көрермендерін қуантады. Би билейтін керек, шеңберден секіретін арыстан мен мүйіз тұмсықтың соңғы дайындықтары қалай өтуде. Бұл жайлы арнамыздың тілшісі баяндап берсін. Багир деп аталатын керек әлемдегі ең алып әрі ең биік аң. Ресейден келген цирк ұжымының дайындаған тосын сыйы да осы. Қолға үйретілген 12 жастағы керек өте ақылды. Үйретушінің айтқанын бұлжытпай орындайды. Алдымен көрерменмен амандасуды да ұмытпайды. Би де билей алады. Сланы намного умнее, но он зато интеллигентный. Бұған дейін Алматы мен Астана, Шымкент қалаларында болдық. Әлемде сирек кездесетін жабайы аңдардың бағдарламасы үлкендермен қатар балалар үшін де қызық болатынына сенімдіміз. Бүгін ертең соңғы дайындығымызды пысықтаймыз. Ал сенбі күні барлық кеншілер қаласының тұрғындарымен қауышуға дайынбыз. Ресейден келген ең алып аңдар цирк ұжымының дайындаған тосын сыйы тек бұл емес. Әлемде сирек кездесетін аң патшасы арыстан мен жолбарыс, маймыл, барлығы 20-ға жуық дала жануары өнер көрсетеді.
Соның бірі 7 жасар Бон-Бон есімді мүйіз тұмсық. Оның салмағы 104 тонна. Аң үйретушінің айтуынша, Бон-Бон манежге шығып, бибилеп көрермен алдында өнер көрсеткенді ұнатады. Сонымен қатар, жыртқыш аң болса да, ол өте мейірімді. То, что он делает какие-то трюки, это лучше прийти в цирк. Жабайы әрі жыртқыш аңдармен тіл табысу оңай емес, алайда біз оның жолын таптық. Арнайы үйретілген аңдар өте мейірімді болып келеді. Олар гастрольдік сапарға әбден үйренген. Шаһарымыздың тұрғындары Керік, Багир мен Бон-Бон есімді мүйіз тұмсықтың өнерін 24-ші желтоқсан мен 15-ші қаңтар аралығында тамашалауға мүмкіндігі бар. Көрермендер билеттерді цирк кассасынан ала алады. Теңдесі жоқ жаңа жылдық жобаны жіберіп алмаңыздар. Айдар Дәуренұлы, Олжас Қаппасов, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Және хабарымыздың соңында, 1990-ның 15-сі күні Сарыарқа хоккей клубы Қарағанды Арена мұз айдынында осы жылдың соңғы ойынын өткізді. Пензалық дизель құрамасын қабылдаған қарағандылық ұжым жеңісті қолдан жіберіп алды. Кездесу 1-2 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Аталмыш ойын көрермендерді нәтижелі соққылармен қуанта қоймады. Кездесуде бар жоғы 3 шайба салынды. Тіпті ойынның бірінші бөлімінде мүлдем шайба соғылмады. Ал екінші 20 минуттықта қарағандылықтар тарапынан Павел Капытин есеп ашып, командасын жеңіске жетеледі. Десек те көп ұзамай Павел Канарскийдің күшті соққысымен қонақтар есепті теңестіріп кетті. Осылайша ойынның екінші бөлігі 1-1 есебімен аяқталды. Шешуші кезеңде Пензалық дизель командасының капитаны Андрей Кузьмин жеңісті шайбаны соғып, 3 ұпайды қанжығады. Кездесу соңындағы баспасөз отырысында жерлесіміздің жетекшісі Вадим Епанчинцев командада көшбасшы болмағандықтан ойында шабуылшылар аз болғандығын айтады. Қарсылас команданы жеңісімен құттықтаймыз. Өкінішке қарай бүгін біздің топ шабуыл жасау жағынан ақсады. Әрине шайба соғатын орайлы кездер болды, бірақ оны ұтымды пайдалана алмадық. Біз бар жоғы бір шайба салдық. Жанкүйерлерімізге бізді қолдап келіп отқандары үшін алғыс айтқым келеді. Ал қонақ команданың жаттықтырушысы болса, шәкірттері өздерін көрсете алып, дайындықтары жақсы болғандықтан жеңіс туын желбіреткендіктерін айтады. Тіпті лайықты қарсылық танытып қана қоймай, қажетті 3 ұпайға да қол жеткізді. Бұл ойын жайлы айтар болсам, бізге бұл жеңіс өте керек еді. Себебі барлық қонақта өткен ойындарды тек жақсы көрсеткіш көрсетіп келдік, ал жеңіс болмады. Десек те бүгін жұмылдыра ойнап, қарсылас команда қолайсыздық тудырса да қарсы тұра алдық, ал ендігі мақсат тезірек үйге жету. Осының өзінде де қаншама жол жүрдік, енді 2 күн болса да демалсақ дейміз. Қарағандылық хоккейшілер ендігі 4 ойынды сырт алаңда өткізеді. Алдымен Орыс қаласындағы жергілікті Южный Урал хоккей клубымен күш сынасып көрмек. Бұл ойын 22-ші желтоқсан күніне жоспарланған. Аяжан Ералықызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.